финляндияның турку қаласындағы суық қару ұстаған ер адамның шабуылынан бір бейбіт тұрғын көз жұмып тағы бірнешеуі жарақат алды айта кетейік осыған дейін белгісіз біреудің көшеде жүрген жүргіншілерге пышақ ала жүгіргенін хабарлаған едік полиция оны аяғынан атып жаралап барып ұстады әзірге оның неліктен мұндай қадамға барғаны белгісіз оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр